Ассалаумағалейкум достар. Сіздермен бірге Бекіс KZ. Иә, мен Нобидан канал аштым. Нобидан каналды ашып жатырмын. Енді ана каналымда менің онша нағылмады, мобизен де басылмай қалды, видео да шықпай қалды. Сол себептен жаңадан канал аштым. Енді қолдайды деген үміттемін. Бүгін біз FIFA Mobile, наконец-то FIFA Mobile түсіретін боламыз. Енді артық дауыстар шығып жатса ренжімеңіздер. Және менің каналым әжептәуір дамыттым. 2, 3. Және осындай құрама 3, 7 элитный игрока және Криштиану Роналду 86. Осындай игрокалар бар. Енді мен мына бір наборларды ашқым келіп отыр. Сіздер үшін ақша и FIFA Point-ты да аямаймын. Ал бірінші набор 35 наборына пак ашамыз. Кеттік, бісміллә. Бісміллә, бісміллә, бісміллә деп пагымызды ашамыз қазір. Бірінші пак кетті ал. Бірінші пак кетті. 59, 57, 75. О, 75 нормально. 2.75 шықты. Сіздерге кешірім сұраймын, сіздердің алдарыңызда мен кішкене ашып қойып жүрмін бұны. Бір пак ашып қойған. 57, 72 вратарь. 2 вратарь шықты. Және де тағы бір пак. 74, о, нормально. 28 мың қалды енді. Енді сіздер үшін FIFA Point құртамын мен. 500 FIFA Pointsқа пак ашам. Енді сіздер үшін не аямаймын, не істемеймін. Осы бір хотя бы маған Маркус Алонсо түссе екен деп ойлап отырмын. 80-ге көтере салатын или Де Брюйне десең, Ал кеттік, бісміллә. Бірінші пак. Давай, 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 давай. Элита, элита, come on. Давай, давай, давай. Элита шықшы. Өтініш. 20 мың. Да, офигеть, шыққан жоқ. Шыққан жоқ. Бірақ тағы бір 35 монетадан пағын ашыламыз. Давай, соңғы шанс, давай, давай, шықшы. Хотя бы бір элитный игрока болғанда біз 70. Ал, не істейміз енді? Бүйтейік, мына жаққа кірейік. Мына жақтан бір задание орындау ма, бір не табайық енді. Достар, мына жақтан что-то таба алмай жатырмын мен. Қанша деген 700 тама. Достар, кішкене күте тұрыңыздар. Мен мынандайларды орындап алайын. Сондықтан кішкене сабыр сақтап, кішкене күте тұрыңыздар. Осындайларды орындап алайын. Так, достар, осы бір игрокты ала салайық. Енді мынарды алып қойып едім, сондықтан осы игрокты ала салайық. Так, 75 ЦЗ бұл неге барған екен, көтеріліп кетуі де мүмкін. Көрейік не болатынын. Я, 76-ға көтерілген ол. Енді достар, бүгінгі видеомызды аяқтайық. Ең бірінші видео қолдайды деген ойдамын. Сондықтан арна тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Сіздермен бірге болған Бекіс KZ. Арна тіркеліп лайк басып кет. Сау болыңыздар.